Ақштың Чарльстон қаласындағы шіркеуде атыс болды. Оқиғадан кем дегенде 9 адам мерт болған, тағы бір адам жарақат алып, ауруханаға жеткізілді. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, қаза тапқандардың ішінде Оңтүстік Каролина штатының сенаты бар. Куәгерлер, қаныпезер шіркеуге баса көктеп кіріп, діни қауымның мүшелеріне атыс ашқанын айтады. Тергеу ісі басталды. 20 жастағы ақ нәсілді жігіт іздестіріліп жатыр.